Ұлытау облысы білім басқармасының Жезқазған қаласының білім бөлімінің номер 8 гимназиясының оқушысы Алтай Кәусар Ғалымжанқызы республикалық «Туған тілім, бабам тілім, өз тілім» челленджін қабылдаймын және оқушыларға жолдаймын. Мұқағали Мақатаев, «Үш бақытым». Ең бірінші бақытым — халқым менің, соған берер ойымның алтын кенін. Ол бар болса, мен бармын, қор болмаймын, қымбаттырақ алтыннан нарқым менің. Ал екінші бақытым — тілім менің, тас жүректі тіліммен тілімдедім. Кей кейде дүниеден түңілсем де, қасиетті тілімнен түңілмедім. Бақытым бар үшінші — отан деген. Құдай деген кім десе, отан дерем. Оты сөнбей жалғанда жан барсың ба, ойланбай ақ кел дағы отал менен. Түтін түтет, өсір көгере бер. Немерелер көбейсін, шөберелер. Жадыңда ұста, жақсылық күтпегейсің, от емес, оқ сұрасаң егер менен. Үш бірдей бақытым бар алақанда, мені мұндай бақытты жаратар ма? Үш күн нұрын төгеді аспанымен, Атырау, Алтай, Арқа, Алатауға.